Қайырлы кеш, достар, сіздермен Реви Ньюс. Эфирде мен Анара Батырхан. Өздеріңізбен қайта қауышқаныма қуаныштымын. Енді күнделікті сағат 17:30-да шоу-бизнес жаңалықтарын жеткізетін боламыз. Бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз. Джах Халиб үшін жан пида. Рэпердің Өзбекстандағы концертінде адамдар неге тапталып қалды? Тәртіп сақшылары билеті бар жангүйерлерді аренаға не үшін өткізбеді? Хаммали мен Наваидің Алматыдағы концерті қалай өтті? Рэп-дуэттің әндері неге Дамиля Суиттің көңілін түсірді? Просто страдать дейміз ғой. Бірінші желтоқсан Асха Принц пен Деля Курдың концерті өтеді. Big City Life, қызық өмірім ай, менде сен секілді кейді қателест. Вайымдамы по-любому үйренес. Реви Ньюс Big City турға 2 билет сыйлайды. Жиырма бесінші қарашада Джах Халиб Өзбекстанда соло концертін өткізді. Өкініштісі сол, мыңдаған жангүйер аренаға сыймай бір-бірін таптап соңы үлкен дауға ұласты. Оқиға орында адам көп болғаны соншалық, оларға полиция қызметкерлері мен әскери жасақтың да күші жетпеген. Кейбір дерек көзде зардап шеккендер жоқ деп көрсетілсе, өзге сайттарда жараланғандар да бар деп жазуда. Сырттағы хаустан Джах Халибтің өзі бейхабар болған. Себебі адамдар тапталған сәтте әншінің концерті жүріп жатқанды. Ал мұндай ажиотажға алаяқтар кінәлі. Олар бір билетті бірнеше адамға сатып жіберген. Салдарынан ресми сайттардан алғандар да ішке кіргізілмеді. Қазіргі таңда Өзбекстан Республикасының құқық қорғау қызметі тәртіп бұзушылар мен алаяқтардың ісін қатаң қарап жатыр. Хаммали мен Наваида Ташкентте концерт беріп, турларын Алматыда аяқтады. Рэп-дуэт 12 мың орындық аренаны лық толтырды. Лирикалық әуенге елітіп, жалғыз сырап жүрген біздің жұлдыздарды да кезіктіріп қалдық. Олармен Гүлдана Мұқан тілдесіп қайтты. Пустите меня на танцпол. Бүгін аренада рэп и лириканың тандеміне куә болып жатырмыз. Себебі әйгілі ресейлік рэп дуэт Хаммали мен Наваи алматылық тыңдарманмен жүздесіп жатыр. Александр Алиев пен Наваи Бакиров. Хаммали мен Наваидың сахнада жүргеніне 7 жылдан асты. Олар Форбстың 30 жасқа дейінгі ең табысы ресейліктер тізімінде көш бастады. Шығармашылықта Тимати, Игор Крид, Эмин Агаларов сынды әншілердің зор қолдауына ие. Өзгенің демеуінсіз-ақ әр тірегі хит. Мәселен, Птичка синглы чарттардың үздік ондығынан 497 күн бойы түспей тұрды. Нәтижесінде 230 миллион рет тыңдалған. Әріптесерімді әрқашан қолдауға тұрсам, оған қоса фанатымын деп те айталам. Әндері ұнайды. Особенно дура, потому что я не знаю, почему она мне нравится. Олар шоу жасаймыз деп аптықпады, таң қалдырамыз деп талпынбады. Жайғына 2 сағат үздіксіз лайф-бэндпен жанды дауыста хиттерін шырқады. Сөйтсе де тыңдарманы жігіттерге дән риза. Қай уақытта мен фанатсыңдар? 2020 жылғыдан. Қандай әні сендерге қатты ұнайды? Без тебя и пустите меня на танцпол. Пустите меня на танцпол. Пьяным подвигаться. Все? Жігітсіз келген бір түрлі ол қиялға батып, туу, жаста келді. Осында концерттерге бір сүйкімді құшақта отсам ғой деген сияқты бір момент болды. Енді душевный концерт болды шында да.
Еске салса, Хамай мен Наваи дуэты былтыр тараймыз деп жұртты дүрліктірген еді. Қоштасу альбомын шығарып, соңғы турларын өткізді. Олар өз алдарына бэнд құрып, өздеріне альтер-эго жасағысы келген. Алайда жігіттердің бұл мақсаты орындалмады. Себебі тыңдарман өнерпаздардың тандеміне үйреніп қалған. Сенші, отандық музыканттар Хамали Наваисыны тымыдыны тәнті етті. Жас поп орындаушы Адиль Мәскеуде өткен FB журналының Люди года премиясында жеңімпаз болды. Люди года побеждает Адиль! Абсолютный хит. Адильдің «Госпожа» синглы тымыдыдағы ең көп тыңдалған трек деп танылған. 23 жастағы әнші Крокус Сити Холда өнер көрсетіп, мүсіншені қанжығасына байлап қайтты. Адиль Ресейге жары Айымен бірге барған. Еске салсақ, Мәскеу төрінде қызыл кілемін төсеген Люди года шарасы осымен 8-ші мәрте ұйымдастырылды. Видишь, разрывается, болит моя душа. Что ты хочешь от меня, моя госпожа? Адиль Жалмағанбетовтың сүйіктісі Айге арнаған туындысы YouTube видео хостингінде 25 миллион қаралым жинап үлгірген. Бұл небәрі 3 айдағы көрсеткіш. Қуандық Шәкіржановтың некесіз туылған қызы бар. Бүгінде ол актер әкесін іздеп жүргенге ұқсайды. Қуандық мырза перзентінің анасымен 30 жыл бұрын Куба елінде әскери борышын өтеп жүріп танысыпты. Қазақстанға оралып басқа отбасын құрған. Балалар да бар. Қиын жағдай. Сымбат Сағындық айтып береді. Балтабек, Балтабек, тыныш жүрмейсің бе? Кубада кеңес әскерінде қызмет қылып қана қоймай, сол жақтан қызды болып қайтқаныңды да білмейсің. Саманта сені іздеп жүр. Бұл менің қара қызым толықметірінің сюжеттік желісі. Басты рөлдегі Қуандық Шәкіржанов осыдан 30 жыл бұрын кеңес әскері сапында Кубада қызмет қылған, ал қазір сол жақта туған қызының барын білмей өмір сүріп келеді. Біз Жанатбек, мен және Руслан деген ағаларын үшеміз. Кезінде кеңес одағында Кубада служить еткенбіз, әскерде бірге болғанбыз. Сол жерде бір кішкене шытырман оқиға болады да, сол 30 жылдан кейін осындағы әңгіме қозғалып, сол жайында. Балтабектің жан досын Жанатбек Байтеков ойнайды. Байтеков түсірілім алаңына енді қадам басып жатқанын айтады. Бір қуантарлық жағдай осы кәдімгі профессионал әртістермен площадкада жұмыс жасау өте жақсы. Кино әлеміне енді қадам басып отырмыз. Бәрі сәтті болады деп ойлаймын. Жалпы өздеріңіз қай елде, қайда служить еттіңіздер? Мен енді моряқпын ғой, подводниктің. Мен солтүстік мұзды мұхиттың астында болдым мен, подводниктің. Сол мұзды мұхиттың үстінде жүрген мен. Мен енді әскерге барған жоқ мұрасында. Әскерге барған жоқ мұрасында. Барам-барам деп нешелер талпынды, бірақ сол кезек болмады. Айналып Кубадан бірақ шықтыңыз. Қуандық Шәкіржановтың, яғни Балтабектің кинодағы қызын Фариза Ескермес ойнайды. Әкемнің кесірінен тағдыр дайындаған тосын сыйлар оңайға соқпайды, шиеленісті оқиға деп қысқа қайырды. Мен жалғыз қызымын, бір тал қызы. Некелі қызы. Сүйткен кезде ар жағында тағы бір сюрприз тұрады ғой. Бірақ оны айтпаймын енді, көрермен өздері көріп, келіп, енді кино шыққан кезде қызық енді оқиға. Қуандықтың кубалық қызын Самантаны Фатима Кулибали сомдайды. Фатима қазіргі таңда қазақ тіліне барынша ден қойып үйреніп жүр екен. Дәл қазір актерлар енді дайындық үстінде, мен осылай тез-тез сұхбат жазуыма тура келіп тұр. Фатима, сізді көргеніме өте қуаныштымын. Мен негізі Фатимаға сұрақты қазақша қойып аудармай отырмын, бірақ ол түсініп отыр. Қазақша үйреніп жүрсіз? Конечно, конечно. Мен я же в Апак Келін же снималась, что я же там училась, здесь учу тоже, поэтому да. Қандай сөздер білесіз? Ну, почти все. Вы можете мне не переводить. Мен сенің бәрі. Неге мен онда қинал орысша сөйлеп жүр? Білмеймін. Балтабек қара қызымен қауыша ма? Бұған байланысты өзінің некелі жары мен балалары не дейді? Самантаның ендігі жайы не болмақ? Келер жылы үлкен экрандардан білеміз. Қазақстандық кино өндіріс көз ілеспес жылдамдықпен дамып келе жатыр. Қу шөппен ауыз сүртіп отырғаным жоқ. Оған нақты дәлел де бар. Мәселен, Данияр Алшынов International MA Awards 2023-тің таңдаулы мейманы болды. Тіпті мүсіншеге де үмітті.
Еске салсақ, актер «Инфинити» картинасында полиция қызметкер ретінде басты рөлді ойнаған еді. Франциялық киногерлер таспалаған фантастикалық триллерде қосалқы кейіпкерлерді Самал Исламова мен Еркен Губашев сомдайды. Нью-Йоркте өткен премияда Алшыновтың есімі голливудтық жұлдыздармен қатар тұрып, TV Movie мини-сериес категориясы бойынша таласқа түсті. Дания Ред Карпетті Прада брендінің қойы көк түсті костюммен бой көрсетті. Өкінішке орай өнер иесіне мүсінші бұйырмады десе де, International Emmy Awards-қа үміткер алғашқы отандық жұлдыз болуы жеңіспен пара-пар екенін атап өтуіміз керек. Премияда 20 мемлекеттің киногерлері бақ сынады. Нәтижесінде Мартин Фриман үздік актер, ал Карла Соуза үздік актриса мүсіншесін еленді. Одан бөлек «Вирда Савир», «Приземление» және «Девочки» из «Дэри» картиналары үздік комедия деп танылды. Кезек сыйлықтарда. Асха Принс пен Деля Кур Биг Сити турмен Алматыда. Бүгінде қос танымалдың тректері трендте. Ал 1-ші желтоқсан олардың жеке концерттері. Реви Ньюс аталмыш кешке 2 билет тарту етеді. Биг Сити лайф, қызық өмірім ай. Мен де сен секілді кейді қателест. Вайымдамы по-любому үйренес. Асха Принс пен Деля Кур Биг Сити турын аяқтауға жақын. Олар Қырғызстанда Ташкентте концерт берді. Қазақстанның 8 қаласында кеш қойды. 9-ші түйіндеуші шаһар Алматы. Шара 1-ші желтоқсан күні Балуан Шолақ атындағы спорт сарайында өтпек. Не бывает дыма без огня. Солнце выходит после дождя. Отпусти, не души меня. Жастар жақсы көретін әртістердің концертіне тегін билет алуға сенің де мүмкіндігің бар. Ол үшін дәл қазір мен қоятын сұраққа жауап беру жеткілікті. Сонымен сұрақ. Қуандық Шәкіржанов әскерде қай бөлімде болды? Бағдарлама барысында дұрыс жауап айтылған болатын десе де дәл қазір қайтатын да көрейік. Мен енді моряқпын ғой, подводникпын. Инстаграмдағы біздің ресми Ревиньюз парақшамыздағы менің постымның астына дұрыс жауапты жазып, белсенділік танытқан көрермен жеңімпаз атанады. Ендеше сәттілік. Ал мен сіздермен қоштасам, келесі жүздескенше ағайын сау болыңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Sensex брендіне алғыс білдіреміз.